орталық азияда ақпаратпен тәжірибе алмасатын бірыңғай волонтерлар хабы құрылуы мүмкін елордада өткен бірінші халықаралық еріктілер форумында осындай бастама көтерілді белсенділер алдында сөз алған сенат төрағасы мәулен Шымбаев волонтерлік қозғалысты одан әрі дамыту үшін инфрақұрылымдық негізді тексеру қажеттігін айтты сондай ақ оларды қолдау стандартын енгізуді жеделдету керек деді әр еркілер туралы заңнаманың іске асырылуына мониторинг жүргізілмек құқықтық база жетілдіріле түседі ал еліміздегі біргемі жалпы ұлттық жобасы аясында сегіз бағыт бойынша волонтерлік жүйе құрылды тек өткен жылдың өзінде оған жетпіс мыңнан астам волонтер қатысты жанашыр отандастарымыз түрлі қиындыққа тап болған балалар мен жастарға көмектесіп жүр со стороны сената парламента парламент сенаты елдегі волонтерлық қызметті одан әрі дамыту мәселелерін әрдайым бақылауда ұстап отырады бұл бағытта басқа мемлекеттік органдармен бірлесіп жұмыс істейміз волонтерлік туралы заңнаманың елімізде әсіресе өңірлерде іске асырылуына мониторинг жүргізудің маңызы зор қажет болған жағдайда құқықтық базаны жетілдіре түсеміз біргеміз волонтерлардың республикалық фронт кеңсесімен мен оның 17 өңірдегі филиалының жұмысын ерекше атап өткен жүн. бүгінде Каз волонтер кейзет платформасы волонтерлік қызмет бойынша бірінғай ақпараттық ресурс қайналды. аталған платформа 53 үш мыңға жуық волонтерді. мыңнан астам жоба мен үш мыңнан астам волонтерлік ұйымды біріктіреді